Күн кеше Тараз қаласы әкімінің міндетін атқарушы Қайрат Исмаилдың төрағалығымен қала әкімдігі жанындағы діни бірлестіктер мен байланыстар жөніндегі кеңес отырысы өтті. Толығырақ алдағы сюжетке сер салыңыз. Басқосуда жиынның күн тәртібіне сәйкес Нығмет Нұры қоғамдық бірлестігінің басшысы Шарапат Сүйімқұл жастар арасында радикалды діни ағымдарға қарсы иммунитет қалыптастыру, діни сауаттылық деңгейін арттыру, дәстүрлі діни адамгершілік құндылықтарды насихаттауға бағытталған іс-шаралар өткізу тақырыбындағы әлеуметтік маңызды жобаны іске асыру барысы туралы баяндады. Осы орайда Тараз қаласы әкімдігінің ішкі саясат бөлімінің жастар ресурстық орталығы тапсырысы шеңберінде жастар арасында радикалды діни ағымдарға қарсы иммунитет қалыптастыру, діни сауаттылық деңгейін арттыру, дәстүрлі рухани адамгершілік құндылықтарды насихаттауға бағытталған іс-шараларды өткізу жобасы іске қосылған болады. Онда мемлекеттік сатып алу кезінде бөлінген сома 1 607 142 теңге 86 тиын болды. Жобаның ұзақтығы 3 айға созылды. Жобаның орындалуы 24-ші жылдың 29-ші шілдесінен 31-ші қазан аралығы. Жобаның жүзеге асырылған аймағы Тараз қаласы болып табылады. Жобаның негізгі мақсаты жастар арасында радикалды діни ағымдарға қарсы иммунитет қалыптастыру, жастардың діни сауаттылық деңгейін арттыру, дәстүрлі рухани адамгершілік құндылықтарды насихаттау болып табылады. Одан бөлек қала жастарының бос уақытын тиімді пайдалануға бағытталған жұмыстардың ұйымдастырылу барысыра назардан тыс қалмады. Басқосудың өзге қатысушылары тақырып төңірегінде өз ойларын ортаға салып, көкейдегі сауалдарын жолдады. Кеңесті қорытындылаған Қайрат Әбілханұлы діни бірлестіктер мен байланысты күшейтіп, жастардың жат ағымға ермеуіне тосқауыл қоюы бойынша жұмыстарда жандандыру қажеттігін жеткізді. Тахмират Әлбжан, Әділжан Сайлаубеков, Азамат Пескенов, 77 News.